Хабарымызды жаһан жаңалықтармен жалғастырсақ. Ұлыбританияның астанасында мұнай мен газ кеніштерін игеруге қарсы шеру өтті. Шерушілер Лондон көшелерін бөгеп тастады. Осының салдарынан балаларын мектепке апара алмаған көлік жүргізушілер олармен қақтығыса жаздады. Айту керек, жақында билік қоғамдық тәртіп жөнінде жаңа заң қабылдады. Оған сәйкес жолдарды бөгейтін немесе ұлттық инфрақұрылымның жұмысына кедергі келтіретіндерге бір жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған.